Армысыздар, құрметті көрермендер. Қысқаша ғана бір ақпаратты өздеріңізге айтуды жөн санадым. Ол Украина тақырыбына байланысты. Украин президенті Владимир Зеленский елдің оңтүстігін, яғни Херсон облысы мен Запорожье облыстарын Ресей әскерінің қолынан азат ету бойынша арнайы бұйрық берді. Бұл бұйрықтың берілгені жайлы елдің қорғаныс министрі Алексей Резников мәлімдеді. The Times-та берілген сұхбатына назар аударатын болсақ, қазіргі таңда Украинада соғысқа тікелей қатысып жатқан әскери құрылымды, күштік құрылымды азаматтардың сандарын атады. Резниковтың сөзіне сенетін болсақ, Украинада қазіргі таңда 700 мың адам ВСУ, яғни Украина қарулы күштерінің құрамында. Бұл бір. Екіншіден, 60 мың адам шекарашы, 90 мың адам ұлттық гвардияның құрамында, 100 мың адам ұлттық полицияның құрамында. Бұның барлығын қосатын болсақ, миллион адам соғысқа тікелей және жанама негізде қатысып жатқанын түсіне аламыз. Бұл бір. Екіншіден, Резников The Times-та берген сұхбатында Херсон облысын, Запорожье облыстарын азат ету үшін, яғни елдің оңтүстігін деоккупация жасау үшін 1 миллионға жуық күштің әскери сарбаздардан қатысатыны жайлы мәлімет бере кеткен. Бұл өте үлкен бір ауқымды операция болатыны көрініп тұр, себебі қатысатын адам санының өте көп екенін біз байқап отырмыз. Тіпті Мариуполь қорғанысының өзінде Украина тарапынан 12 мың адам қатысқан. Азов полкын қосқан кезде Северодонецк қорғанысында 15 мың адам, Лисичанск қорғанысында 8 мың адам. Яғни елдің оңтүстігін азат ету бойынша қатысатын сарбаздардың саны мен болып өткен шайқастағы сарбаздардың санын салыстыратын болсақ, жер мен көктей. Бұл бір. Екіншіден, Херсон облысы соғыс басталғаннан кейін 24 ақпанда бірден Ресейдің қолына өтіп кеткен аймақ саналады. Тіпті бұл облыс Ресеймен шекаралас емес. Ресей аумағынан жүздеген шақырым жерде жатқанына қарамастан, Ресей әскері бұл облысты тез бағындырды. Неге? Себебі Херсон облысының қауіпсіздігін қамтамасыз етуге тиіс болған әскери шенділердің тарапынан сатқындық болғаны жайлы көптеген ақпараттар шығуда. Ресейдің әскері Қара теңіз аймағына арқылы келіп, десант түсіру арқылы Херсон облысының басым бөлігін басып алған болатын. Ал Ресеймен тікелей шекарасы бар, мысалы Мариуполь, Харьков, Сум сынды аймақтардың барлығы бірнеше ай бойы Ресейге қарсылық көрсетті. Харьков қазірдің өзінде Ресейге қатаң қарсылық көрсету бойынша көшбасшы аймақтың бірі саналады. Осындай Ресеймен шекарасы бар аймақтар Ресеймен қиян-кескі шайқасқа түсіп жатқан кезде Херсон облысында болмашы атыс шабыстар болып өтті, бірақ облыс, аймақ жылдам Ресейдің қолына өтіп кеткен еді, себебі бұл жерде әскери шенді азаматтар тарапынан сондай бір сатқындық болған жайлы ақпараттар бар. Херсон облысын, Запорожье облысын азат ету Украинаға не береді? Біріншіден, Херсон облысын азат ету арқылы Украина Қырымға баратын құрылғы жолын жауып тастай алады. Яғни Украина тарапынан Қырымға баратын құрылғы жол тек Херсон облысы арқылы ғана салынған. Бұл бір. Екіншіден, Херсон облысын қайтару арқылы, Запорожьені қайтару арқылы Украина Қырымға блокада қойылады. Ол қандай блокада? Біріншісі энергетикалық блокада. Қырымға баратын энергетикалық сымдар, тоқ, тағы да басқа энергия жеткізуші көздерінің 80% дәл осы облыс арқылы барып келген. 2014 жылы облыс Қырымға баратын бірнеше блокада жасаған болатын. Соның бірі осы энергетиканы жібермеу бойынша бірнеше тоқ көздерін жару, тоқ көздерін қиып тастау байланысты түрлі операциялар жүзеге асқан еді. Бұл бір. Екіншіден, Қырымға үлкен блокада болатын, ол солтүстік Қырым су каналы. Херсон облысы 24 ақпанда Ресейдің қолына өткен кезде, осы ең алғашқы болып Ресей тікелей эфирде өзінің халқына, аудиториясына солтүстік Қырым каналынан су жіберу арқылы Қырымға су жеткіздік деген ақпаратты көрсетті. Украина облысты қайтару арқылы қайтадан Қырымға баратын су жолын жауып тастай алады. Бұл Қырымның әлеуметтік экономикалық жағдайын қиындатады. Біріншіден, екіншіден, бұл дегеніміз идеологиялық саяси тұрғыдан үлкен соққы болмақ. Әрине, облысты қайтару өте қиынға соғады, және менің ойымша ол маусым айында дайындалды, шілде айында дайындық өтуде, және шілде айының соңында басталуы мүмкін, немесе тамыздың басында басталады. Себебі батыс тарапынан бірнеше
қазіргі таңның өзінде соғыста өзгеріс жасап жатқан химарстардың жаңа партиясы келіп жететіні және оған алыс қашықтықта атылатын жаңа зымырандардың берілетіні айтылуда. Екіншіден, алыс қашықтыққа соққы жасайтын ауыр артиллерияның берілетіні жайында мәлімет бар. Аталмыш екі қару келмей, менің ойымша Херсон облысын, Запорожье облысын толық азат ету операциялары басталмайды. Себебі бұл қарулар келмей, Ресей әскерінің қатаң қарсылығы бар, қиян-кескі шайқастар мен артиллериялық соққы алмасу бар. Бұл Украина әскеріне де көптеген әскери және техникалық шығындар әкелетін еді. Сондықтан менің ойымша қазір біз Ресей мен Украинаның арасында Херсон, Запорожье облыстарында артиллериялық соққы алмасу жиілейтінін көретін сияқтымыз. Бұл бір, Украина өзінің тактикасы бойынша Ресей әскерінің жүздеген шақырымда орналасқан әскери қоймалары мен әскери штабтарына дәл соққы жасауды химерстармен жалғастырады. Бұл себебі ақталып келе жатқан тактика. Ал Ресей сөзсіз Украинаға психологиялық және моральдық экономикалық шығынды көбірек жасау үшін Украина аумағынан астықты шығаруды жылдамдатады. Бұл бір. Екіншіден, Украинаға зымыранмен соққы жасауды күшейтеді. Бұл екі. Және бұл жерде тағы бір қауіп бар Украина үшін. Херсон облысы мен Запорожье облысына шабуылды болдыртпау үшін немесе аталмыш облыстарды азат етуге бағытталған әскердің санын азайтып, әскердің санын бөліп екіге жарып жіберу үшін Ресей бұл жолы Беларусьті соғысқа кіруге тікелей негізде көндіру әбден мүмкін. Себебі адамзат тарихында екі фронтта соғысып, нақты жеңіске жету өте қиын екенін біз жақсы білеміз. Оның үстіне Украинаға Беларусь шабуыл жасайтын болса, ол елдің солтүстігінде орналасқандықтан Киев облысына үлкен қауіп төндіруі мүмкін деген негізде Херсон облысы мен Запорожье облысына бағытталған әскердің бір бөлігін елдің солтүстігіне жіберуге мәжбүр болады. Сондықтан да қазіргі таңда нақты белгілі болған ақпарат ол Херсон облысын азат ету бойынша шешім қабылданды, Запорожьені азат ету бойынша шешім қабылданды. Владимир Зеленскийдің бұйрығы бар. Алексей Резников ол бұйрықты орындауға және сарбаздарына нақты тапсырма беруге дайын. Енді қазіргі таңда Украина қорғаныс министрлігі бір ақпаратты таратты. Ол Херсон облысындағы, Запорожье облысындағы халықтың, бейбіт тұрғындардың қауіпсіз аймаққа жылдам арада көшуі. Себебі бейбіт тұрғындардың көптігі операцияның жылдамдығын азайтады және бейбіт тұрғындар арасындағы шығынды көбейтеді. Сондықтан да алдыңғы 2 аптада біз өте қызық Украина соғысында өзгерістерді көретін сияқтымыз. Қазіргі таңда біршама саябырсыған шабуылдар Ресей тарапынан болсын, Украина тарапынан болсын жандана түсетін сияқты және қиян-кескі шайқастардың куәгері болатын сияқтымыз.